Ну это на 9 надо записываться, правильно? Я узнавала, это стоит где-то 5000 евро. Сама эвтаназия. У меня на нее есть деньги. На эвтаназию. 34 жастағы Галина Бачкарева туа бітті сал ауруына шалдыққан. Бұл шешімге ол 3 жыл бұрын келген. Оның айтуынша туыстарына масыл болғысы келмейді, себебі оған ешкім мүлдем көңілде бөлмейтін көрінеді. Айтуынша медицина қызметкерлерде үйге келуді қойған. Таза омен тыныстамағана 3 айдың жүзі болыпты. Именно отношения. Матерят из-за всего, что я такая... Ал Галина тіркеуде тұрған емхана қызметкерлері науқастың барлық емдомды тегін алатындығын алға тартуда. Это пациентка у нас является... Бұл науқас бала кезінен ауруға шалдыққан. Министерліктің бұйрығына сәйкес оған арнайы дербес бағдарлама ойластырылған. Оған жеке көмекші де кіреді. Яғни ол науқасты күтеді, сонымен қатар науқасқа үйде және серуенге шығатын арнайы арбалар мен жеке гигиеналық заттар да қарастырылған. Оның барлығын мемлекет қаржыландырады. Ал біздің тарапымыздан учаскелік дәрігерлер күнде барып жағдайын біліп отырады. Десе де Галина бұл ақпаратты растамады. Ал аумаққа жауапты учаскелік дәрігердің қызметке кіріскеніне көп болмаған. Дегенмен науқастың жағдайымен таныс болып шықты. Бірақ эвтаназия жасату туралы ойын бірінші рет естіп тұрмын дейді. ДЦП ауруымен учетта тұрады. Жалпы жағдайы қанағаттыдан төмен. Бұл учаскемен 4 ай болды істеп жатқанды. Сондай бірнеше рет үйіне барып көрдім. Бұндай ауруларға біз өзіміз келе алмайтын болғаннан кейін айына бір рет барып тұрамыз. Ол кісі көп рет үйіне шақыра берген жоқ. Ондай жағдай мен істегелі бері ондай не болған жоқ, жағдай болған жоқ. Бүгінгі болған өтініші туралы бірінші тесіп тұрмын сіздерден. Галинаның тәтесі болса, қызды өз үйіне алып, қарауға дайын екендігін айтуда. Тек өз отбасы бергісі жоқ. Ерікті түрде жасалатын медициналық өлім туралы ойын әпкесі бұлай түсіндірді. Просто поменять вот человеку жизнь. Оның өмірге деген көзқарасын өзгерту керек. Ол бөлмеде жалғыз жатады, ешкім кіріп жағдайын да сұрамайды. Сол себепті ол өзін керек емес адамдай сезінеді. Эвтаназияны жалғыз жол деп отыр. Әйтпесе 30 жыл төсек тартып жатқан адам өлімнен басқа нені ойласын? Қазақстанда эвтаназияға, яғни ерікті түрде медициналық жолмен науқасты бір жола ұйықтататын тәсілге тыйым салынған. Ал 34 жастағы Галина эвтаназияға рұқсат етілген Голландияға баруға бел буып қойған. Ал қызың әкесі болса, қызымның жағдайын жасау үшін ешқайда шықпай отырмын дейді. Медицина қызметкерлері де енді жиі тексеріп, ем-домын үйінде жасап беруге ниетті. Азамат Айосхан, Қанат Кигізбаев, Алматы телеарнасы.